Қазақстан Республикасының ішкі істер министрлігі хабарлағандағыдай, 1-ші қыркүйек білім күнінен бастап сақшылар алатаяғымен халыққа өздерінің сапалы қызметін көрсете бастады. Яғни, дәл осы мереке күнінен бастап, Түркістан облысының полицейлері өздерінің алатаяқтарымен қауіпсіздікті қамтамасыз ету мақсатында жол қозғалысын реттеді. Нақтырақ айтқанда, Түркістан облысында 480 мыңға жуық оқушысы бар 94 мектеп жұмыс жасайды. Оларға Түркістан облысы полиция департаменті тарапынан 1000-нан астам полиция қызметкерлері жұмылдырылды. Енді бір ай көлемінде әрбір жергілікті полиция қызметінің полицейлері, учаскелік полицейлер, жаяу жүргіншілер жолағынан өтетін оқушыларға, қала тұрғындарына көмек көрсетіп, жол қозғалысын қадағалайтын болады.